саламатсыздар ма? Тән физиканы оқыту әдістемесі номері 9-ші дәріс тақырыбы физикадан өткізілетін сыныптан тыс жұмыстардың маңызы, классификациясы және әдістемесі. Жоспар қарастырылатын бірінші сұрақ физикалық сыныптан тыс жұмыстардың маңызы мен мақсаты. Екінші сұрағымыз физикалық сыныптан тыс жұмыстардың классификациясы. Үшінші қарастыратын сұрағымыз физикалық сыныптан тыс жұмыстарды өткізудің әдістемесі. Физиканы оқыту үрдісінде мұғалімнің басшылығымен оқушылардың сабақтан басқа уақытта істейтін қосымша жұмыстарын физикалық сыныптан тыс жұмыстар деп айтамыз. Оқытудың түрлі әдістерін дұрыс таңдап, оқушылардың ой өрісін, сана сезімін жан жақты дамыту қажет. Сыныптан тыс сабақтар оқушылардың пәнге деген қызығушылығын, ынтасын, жауапкершілігін арттырып, ой өрісін кеңейтеді. Шапшаңдыққа тез есептеуге, талдау мен салыстыруға, заңдылықты ашуға, зейін мен есті дамытуға, тапқырлыққа, жігерлікке тәрбиелейді. Яғни оқушылардың физика, техникалық білімдерін толықтыру, тереңдету, кеңейту, дамыту, сонымен қатар мектеп оқушыларының өз бетіне жұмыс істеуге ынта ықыласын, шығармашылық және конструкциялық қабілеттерін арттыру, жас жеткіншектердің политехникалық дағдыларын қалыптастыру, оқушыларды оқулық пен ғылыми көпшілік әдебиеттермен өз бетінше жұмыс істеуге үйрету, жастарға саяси, экономикалық, ғылыми, материалистік, патриоттық, интернационалдық, эстетикалық тәрбие беру. Мектеп оқушыларымен сабақтан тыс жұмыстарын ұйымдастырудың негізгі талаптары барлық оқушыларды олардың қызығушылығы мен қабілеттілігіне қарай тарту. Оқу және оқудан тыс жұмыстарының ұйымдасқан бірлігін, қоғамдық пайдалы бағытын, барлық мектептен тыс сабақтарға қызығушылығын, балалардың рөлдерін арттыру. Балалардың өзін өзі басқару органдары мектептердің мектептен тыс мекемелермен, қоғамдық және мемлекеттік ұйымдармен, ата-аналармен қарым-қатынасының болуы. Жалпы білім беретін мектептерде физика пәнін оқыту барысында мектеп оқушылары физика ғылымының негізгі бағыттарын, қоғамдық және ғылыми-техникалық дамудың негізгі талаптарына сәйкес терең және жете білуі қажет. Оқушылардың өз білімін ұштастырсам деген ынта жігерінің болуы және оны өз бетінше толықтырып, сараманда қолдана білуі керек. Жаңа буынды оқытып, тәрбиелеудің негізгі міндеті жоғары рухани байлығын арттыру. Оқушыларды белсенді еңбек және қоғамдық қызметке дайындау, саналы түрде мамандық таңдауға көмектесу. Бұл міндеттердің тек физика сабағында шешімін табу мүмкін емес. Оның көбі сабақ аясына сыймайтын әртүрлі жұмыс формалары мен әдістерін талап етеді. Физика сабағында сабақ жоспарымен келетін тақырыптарды үйренуде қатаң бекітілген. Сабақ уақыты мұғалім мен оқушының ынтасын шектейді. Сондықтан сабақта тақырыптың барлығын қамтып үлгермейтіндіктен сабақтан тыс уақытта оқып үйрену қажет. Физикалық сыныптан тыс жұмыстардың классификациясына тоқталатын болсақ, физика пәні бойынша орындалатын сыныптан тыс жұмыстардың барлығы екі топқа бөлінеді. Өскелең жастарды тәрбиелеу жүйесінде сабақтан тыс жұмыстардың әртүрлі формаларының маңызы ерекше. Енді осы екі топтың бірінші тобын қарастырайық. Бірінші тобында физика оқу бағдарламасының ауқымына кіретін сыныптан тыс жұмыстар. Оған физика сабақтарына қатысты жүргізілетін қосымша жұмыстар жатады. Яғни бұл жерде бағдарламада көрсетілген экскурсияларды өткізу. Екіншіден физикадан нашар үлгеретін оқушылармен істелетін жұмыстар.
бұл жерде қосымша сабақ, әр балаға жеке түсіндіру, емтиханға немесе зертханалық практикумға дайындық. Сонымен қатар физиканы қызға оқитын жеткіншектермен қиын және қызықты есептер шығару, физкабинетте зертханалық жұмыстар қою, демонстрациялық экспериментті даярлау, қолдан физикалық приборлармен көрнекі модель құралдар жасау, олимпиада өткізу, жаңа приборлармен танысу. Сонымен қатар оқушылардың үй тапсырмасын орындауға көмектесу, бұл жерде яғни консультация, реферат, баяндамалар жаздырту, табиғат құбылыстарын бақылау, үйде тәжірибелер жасау және әртүрлі өлшеулер жүргізу. Мұндай жұмыстар физикалық оқу материалының қалыпты және нәтижелі өтуіне оқушылардың білімдері мен дағдыларының жүйелі түрде сапалы қалыптасуына сынып оқушыларының жалпы үлгерімін жақсартуға жәрдемдеседі. Оларды физика сабақтарына тікелей қатысы бола бермейді. Бұл оқушылардың еркі мен тілегі бойынша ұйымдастырылу керек. Мұндай жұмыстардың түрлерінен тұрады. Физика оқу бағдарламасының шеңберінен тыс жататын жұмыстар, бұл жерге оқушылардың арнаулы физикалық және политехникалық білімдерін тереңдету, қолданбалы физика салаларын, яғни бұл жерде электротехника, радиотехника, дыбыс техникасыларын, осыларды оқыту қажет. Сонымен қатар конструкциялық және өнертапқыштық жұмыстармен айналысу. Бұларды ұйымдастырудың да формалары сан алуан. Қосымша әдебиеттерді оқу, реферат жаздырту, физикалық кеш өткізу, тақырыптық көрмелер ұйымдастыру, қабырға газеттер мен бюллетендер шығару, физикадан конкурстар және конференциялар өткізу, үйірме жұмыстарын жүргізу. Оқушылардың қатысуларымен сыныптан тыс жасалатын жұмыстар, олардың жеке топ болып және жаппай бәрі араласып істелетін жұмыстар болып үшке бөлінеді. Олар мезгіл-мезгіл, яғни көрме, конкурс, конференция, физкабинетті жабдықтау, реферат және периодты түрде үйірме газет шығару жүргізіледі. Сыныптан тыс жұмыстардың классификациясына тоқталатын болсақ, жаңа жеке дедік, иә, бұл жекеге кітаптар мен журналдарды оқу, рефераттар дайындау, тапсырмаларды орындау, квант журналдарындағы конкурстарға қатысу, физикалық тәжірибелердің үйде орындалуы, үлгілер мен құралдар даярлау, тәжірибелік жұмыстарды зерттеушілік үлгіде орындау. Топтық, бұл жерге факультативтік сабақтар, физикалық үйірмелер, физико-техникалық үйірмелер, оқушылардың ғылыми қоғам секциясы, экскурсиялар жатады. Ал жалпылама физикалық олимпиадалар, бұл жерде физикалық апталық, физикалық кештер, КВН, ғылыми тәжірибелік конференциялар, қабырға газеттерін шығару, ғылыми техникалық шығармалар көрмесі, ғалымдармен кездесу, өнертапқыштармен және еңбек ардагерлерімен кездесу жатады. Физика пәні бойынша сабақтан тыс жұмыстарды ұйымдастырудың негізгі принциптердің бірі физика бойынша сабақтармен тығыз байланыс болып саналады. Бұл байланыстың екі жағы бар. Олардың біріншісі, физика пәні бойынша барлық сабақтан тыс жұмыстарда оқушылардың сабақта алған қабілеті мен білімі терең болып табылады. Екіншісі, сабақтан тыс жұмыстардың барлық формасында ғылымға қызығушылығы бар және практика жүзінде іске асыра алатын оқушылардың физикаға деген қызығушылығын одан әрі арттыра түсіп, білімін тереңдетуге және кеңейтуге қажеттілік тудыру. Физика бойынша үйірмелер, олимпиадалар және кештер пәндік үйірмелер болып табылады. Сыныптан тыс жұмыстың негізгі бір формаларының бірі ол физикалық, физико-техникалық техникалар үйірмелер болып табылады. Үйірме олимпиада мен кештерге қарағанда құрамында тұрақты оқушылармен үнемі жұмыс жасайды және мұғалімге оқу тәрбиелік міндеттердің кең шеңберін бүкіл оқушылы бойында нақтылы жүйеде шешуге мүмкіндік береді. Сыныптан тыс жұмыстың үш басты бағыты бар, ол білім беру, конструктивті техникалық оқу зерттемелер, яғни үйірме ол сыныптан тыс жұмыстың негізгі формасы.
Сыныптан тыс жұмыстар физика техникалық үйірмелер түрінде ең көп әрі жүйелі өткізіледі. Төменгі сыныптарда физикалық үйірмелерді мынандай құруға болады. Мысалға проекциялық және дыбыстық техника, жас физиктер, жас конструктор, қызықты физика, қызықты физикалық эксперименттер, қолдан физикалық приборлар жасау деген сияқты. Сонымен қатар жоғары сыныптарда да физикалық үйірмелер болады. Оларға мысалға есеп шығару, физикалық теорияларды оқу, техниканың физикалық негіздері, физика зерттеушілер, физик экспериментаторлар, электроника деп ашуға болады. Үйірмедегі оқушылардың саны 10-15 баладан аспағаны дұрыс. Үйірме жұмысы барлық пәннен мектеп бойынша жоспарлануы қажет. Үйірменің күнтізбелік жоспары, оған қажетті әдебиеттер тізімі физика кабинетінде ілініп тұруы тиіс. Физика техникалық үйірмелер мұндай әдістемелік талаптарға сай ұйымдастырылады. Соларға тоқталып өтейік. Бірінші, үйірмені ұйымдастыру туралы ұсыныс тілекті оқушылардың өздерінің берген дұрыс. Ол үшін мұғалім қандай үйірмелер ұйымдастырылатындығын, оларды кімдер және қандай мерзімде өткізетінін, қызықты әдебиеттердің тізімін көрсетіп, физкабинетке хабарландыру жазып қою керек. Оны әр сыныпта талдап, насихаттау қажет. Екіншіден, үйірмеге оқушылар өз қалауымен қатысқан абзал. Үшіншіден, төменгі және жоғары сынып оқушылар үшін бөлек-бөлек үйірме топтары болғаны жөн. Төртіншіден, үйірмедегі балалардың жұмыстарына барынша ерік беру нәтижелі болады деп саналады. Бесіншіден, үйірме жұмыстарының тәрбиелік мәні де, яғни еңбек дағдысы, техникалық мәдениеті, эстетикалық маңызы жеткілікті мән берген жөн. Алтыншы, олардың істеген жұмыстарын мектептегі барлық оқушыларға таныстырып, көрме, конкурс, газеттерді пайдалану керек. Жетіншіден, үйірме сабақтарында оқу бағдарламасының міндетін орындауға болмайды. Үйірме сабақтарын ұйымдастыруға тоқталып өтейік. Мұғалім алдымен оқушыларды зерттеп, олардың ішінен физика мен техникаға қызығушылығы бар оқушыларды алуы керек. Мұғалімнің оқушыларды алдын ала жақсы білуі, оған олардың өз ынтасы мен қабілетіне сәйкес үйірме таңдауына көмектесуге, сонан соң үйірме мүшелеріне тапсырмаларды дұрыс бөліп беруіне мүмкіндік береді. Әр үйірме мүшелерінің саны 10-15-тен артық болмауы тиіс. Үйірме жұмысының жоспары мен мазмұнын мектеп оқушыларының ынтасы мен жеке басының ерекшелігі мен жас ерекшелігіне қарай құру керек. Бірақ үйірме жұмысының жалпы бағытын мұғалім алдын ала өзі анықтайды. Оны таңдап алу, мұғалімнің көздеген мақсаты мен дайындық дәрежесінде, оқушылардың тілегіне, мектеп талабына, физика кабинетінің жабдықталу жағдайына, материалдардың бар жоғына және бірқатар басқа да факторларға байланысты. Үйірме мүшесіне берілетін тапсырма әрі оның шамасы жететіндей әрі жеткілікті дәрежеде күрделі болу керек. Аса терең ойлану мен шығармашылықты қажет ететін тапсырманы орындағанда ғана оқушы моральдық қанағаттанушылық алатыны және оған пайдалы болатыны ескерілуі қажет. Сондықтан әр тапсырма олар үшін жаңа сапа жағынан олардың жұмысының өсу сатысы болуы тиіс. Үйірме сабағында газет, журналдардан, ғылым мен техника жетістіктері туралы қызықты да маңызды мақалдар мен үйірме мүшелерін таныстырып отыру пайдалы. Енді сөз жұмбақтар мен ребус сайысына тоқталар. Бұл жерде 8 және 10 сыныптар үшін ребустар мен сөз жұмбақтарды құрастыру үй жұмысын орындаудың бір түрі болып табылады. Мұндай жұмыстардың нәтижесінде оқушылар физикалық ұғымдарды, терминдерді, шамаларды саналы түрде меңгереді. Оқушылардың мұндай жұмысты өз бетімен орындауы оларды ізденуге итермелейді. Бұл жұмысты оқушы өз қалауымен орындағаны маңызды.
Дұрыс құрастырылған сөз жұмбақтар мен ребустарды мұғалім бағалайды, ал ең жақсы деген сайысқа іріктеп алады. Бұл сайысты өткізуге жауапты штаб мүшесі іріктелген материалдардың безендендірілуін қадағалайды. Іріктелген ребустар мен сөз жұмбақтар үлкен форматтағы қағаздарға көшіріледі және оны құрастырушының аты жөні жазылады. Содан кейін бұл қағазды мектептің дәлізіне іледі. Оқушыларға үзіліс уақытында немесе сабақ уақытында тапсырмаларды шешуге мүмкіндік береді. Егер оларды тез арада шешіп тастаса, оны сөз жұмбақтар мен ребустар жиынын басқа тапсырмалармен алмастыруға болады. Енді рефераттар сайысына керек, бұл 9-ші және 11-ші сыныптар арасында болатын, яғни апталықтың өтуіне 7-10 күн бұрын стендте рефераттардың тақырыптары мен оларды іздестіруге арналған әдебиеттер тізімі және тапсыру уақыты жазылады. Оқушылар өз қалауымен тақырыпты таңдайды. Бірақ мұғалім таңдаған тақырыптың маңыздылығын түсіндіру қажет. Берілген тақырыптар тек қана физика бойынша емес, сонымен қатар тарих, әдебиет, биология пәндеріне қызығатын оқушылардың барлық сұрақтарына жауап бере алатындай кем ауқымды болуы қажет. Бұл жағдайда оқушылардың бір пән арқылы екінші бір пәнге деген қызығушылығын арттыру мүмкін болды. Сайысқа арналған рефераттар тақырыбы 9-ші сынып бойынша қарастырып өтейік. Ауырлық күші әрекетінен денелердің қозғалысы, механиканың сақталу заңдары, физика және климат өзгерісі, Ньютон заңдарының қолданылу шегі. 10-ші сынып бойынша қарастырып өтейік. Яғни бұл жерде ұлы орыс ғалымы физик Ломоносов, заттың магниттік құрамы, температура ұғымы және температуралық көрсеткіштер, қатты денелердің электр өткізгіштік аймағы жөніндегі теория. 11-ші сынып бойынша электрондық микроскоп, механикалық тербелістердің ғылым мен техникада қолданылуы, Фермидің өмірі мен шығармашылығы, соңғы технологиямен жасалған радиоаппаратуралар. Ғылымилік жобалар сайысы. Бұл сайыстың мақсаты оқушылардың шығармашылық белсендігімен өз бетімен жұмыстануын дамыту. Бұнда мектептегі физика апталықтың өту барысында штаб мүшесі мен физика пәнінің мұғалімі тығыз байланыста болу керек. Мұғалім әр сыныпқа сайысқа қандай жобалардың қатыса алатынын және оларға қойылатын шартты түсіндіреді. Жобаны қорғау мына түрде өту керек. Яғни бірінші жоба авторы өзінің жұмысының мазмұнымен таныстырады 2 минуттай. Одан кейін қарсыластар пікірі, яғни қарсыластардың жасаған жобасының тиімді және тиімсіз жақтарын айту 2 минут. Және де жоба авторына қойылған сұрақтар және оның жауабын тыңдау 1-2 минут алу қажет. Физика мен техникаға арналған үздік суреттер сайысы 7-8 сыныптар арасында болады. Бұнда физика пән мұғалімі және штаб мүшелері мектептің сурет пәні мұғаліміне апталық уақытында оқушыларға алдын ала сабақта физикалық құбылыстардың суретін салу тапсырмасын беруін сұраулары қажет. Қазіргі және болашақ ғылыми техниканы олар қалай елестететіндігі жөнінде саналуы керек. Физикалық қабырғаға газеттер мен бұрыштамалар сайысы, бұл жерде ғылым мен техника жаңалықтары, бұл сыныптар ұжымының сайысы болып табылады және оны үлкен балмен бағалау керек. Бағалау кезінде қабырға газеттерінің тақырыбы қаншалықты қызықты және мазмұнды екеніне көз жеткізген дұрыс. Оқушылардың физикаға деген қызығушылықтары мен шығармашылық қабілеттерін дамытудың маңызды формалар ретінде физикалық олимпиадалар болып табылады. Олимпиадалар сыныптан тыс жұмыстың жалпы мойындалған және көпшіліктің формасы болып табылады. Оларды қазіргі кезде көптеген пәндер бойынша еліміздің барлық аймақтарында ұйымдастырылады. Олимпиадалар оқушылар арасында кеңінен танымал, себебі оларға өз күштерін сынауға және жарысқа қатысуға мүмкіндік береді. Маңыздысы, олимпиада мақсаттары тек дарынды оқушыларды анықтауына емес, сонымен қатар оқушылардың басым көпшілігінде физиканы оқуға деген қызығушылықтарын оятуға жағдай туғызу екендігін естен шығармаған жөн.
Олимпиадалар ұйымдастыру мен өткізуде келесі дидактикалық және тәрбиелік мақсаттар көзделеді. Бұл жерде пәнге деген тұрақты қызығушылықты туғызу, бұрын өткен материалдарды жүйелендіру мен қайталау, оқушыларды рационалды физикалық ойлауды дамыту, табандылық мақсатқа, тырысушылыққа, қиындықтарды жеңу сияқты сапаларды тәрбиелеуге, жоғары сынып оқушыларына мамандықты таңдауда көмек көрсету. Олимпиада нәтижелері бойынша ең қабілетті деген жастарды елдің жоғары оқу орындарына ұсынуға мүмкіндік туады. Физика бойынша олимпиадалар қазіргі кезде 5 кезеңнен тұрады. Яғни бірінші кезең ол мектепішілік олимпиадалар. Олар мұғалімдердің күшімен оқу жылының бірінші жартыжылдығында өткізіледі. Оған қатысушыға ниет білдірген оқушылардың барлығы қатыстырылады. Екінші кезең аудандық қалалық олимпиадалар. Бұл кезең өлкелік облыстық ұйымдастыру комитетінің ұйымдастыруымен тапсырмалар бойынша 90-қаңтар айларында өткізіледі. Үшінші кезең өлкелік облыстық олимпиадалар. Бұл кезеңді облыстық комитет қаңтар, ақпан айларында өткізеді. Одан кейін төртінші кезең ол наурыз айында өткізіледі. Бесінші кезең ол сәуір айында өткізіледі. Онда аймақтық олимпиада жеңіске жеткендер қатысады. Енді бүгінгі біздің дәрісіміз бойынша білімді пысықтауға бақылауға арналған сұрақтарды қарастырып өтейік. Бірінші сұрағымыз: физикалық сыныптан тыс жұмыстардың маңызы мен мақсаты қандай? Соған тоқталып өтсеңіздер. Екінші сұрақ: сыныптан тыс жұмыстардың түрлері қандай? Және де үшінші сұрақ: физика техникалық үйірмелері қандай талаптарға сәйкес ұйымдастырылады? Төртінші сұрағымыз: физикалық сыныптан тыс жұмыстарды ұйымдастырып өткізудің әдістемесін сипаттаңыз. Мына жерде пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Осымен біздің дәрісіміз бүгінгі аяқталды. Сау болыңыздар.